Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер. Бірінші Қарағанды арнасының эфирінде жаңалықтар қызметі. Студияда Арман Кенжебек. Бүгінгі күнге келіп түскен басты ақпараттармен таныс болайық. Қарағандыда 7 баланың анасы мемлекеттен төленетін жәрдемақыға қол жеткізе алмай жүр. Көп балалы отбасы мүшелері мемлекет қолдауынан не себепті қағылып отыр? 21 мамыр мәдениет және өнер саласы өкілдерінің кәсіби мерекесі. Кәсіби мейрам облыс көлемінде ерекше аталып өтті. Қарағанды өңірі шөлейтті аймақтардың бірі болғандықтан айналаны жасыл желекке айналдыру заман талабы. Биылғы маусымда қаламыздың айналасына 300 гектар жерге 1 миллион 200 ағаш егілді. Маңызды жаңалықтардан бастайық. Қарағандыда 7 баланың анасы мемлекеттен төленетін жәрдемақыға қол жеткізе алмай жүр. Себебі жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар бөлімі мамандарының шешімі бойынша отбасының айлық кірісі жан басына шаққанда 7 артылатын көрінеді. Ал жолдасы 26 мың теңге көлемінде ғана айлық алатын Күлзипа Менеп болса, әулеттің ортақ кірісі қандай амалмен есептелгенін түсінбейді ал. Күлзипа Менеп 7 баланың анасы. Тұңғышы колледжде білім алып жатса да шаңырақты әлі кәмелеттік жасқа толмаған 6 бала бар. Оның 4-еуі мектепте оқиды. Соңғы 2-еуіне өзі бас көз болып отыр. Сол себепті жұмысқа шығудың да реті келмейді дейді. Үйге табыс әкелетін отағасының қолға тазалатын жалақысы 26 мың теңге. Бір тәулік істеп 2 күн демалатын күзетшінің айлығы осындай дейді ол. Бұдан бөлек студент ұлы 16 мың теңге көлемінде шәкіртақы алады, ал мемлекет тарапынан 13 500 теңге жәрдемақы беріледі. Әйтсе де бұл ақшаның басын қосқанымен ештеңеге жетпейтіндігін айтады. Сол себепті әлеуметтік көмек пен балалар үшін жәрдемақы алу үшін халыққа қызмет көрсету орталығына құжат тапсырған. Дегенмен жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар бөлімі мамандары отбасының айлық кірісі жан басына шаққанда 7 артылатынын есептеп шығарып, көп балалы анаға жәрдемақы төлеуден бас тартқан. Неге мен ала алмаймын? 5 баламен неге ала алмай отырмын? 7 баламен. Біреуі кәмелеттік жасқа толған, енді 6-ау ғой. Деп айтып едім, олар оқыса айтты, сіздер доходтарыңыз асып кетеді деді. Сол үшін берілмей отыр деді. Мен соның себебін түсіне алмай отырмын. Қалай бізге алмай? Не айыс бала алмай отырмыз, не 18 жасқа дейін толмаған балаларға не сондай жәрдемақы ала алмай отырмыз. Күйеуім жалақысы 30 мың, қолға алатынымыз 26. 9 мүшесі бар отбасы 2 бөлмелі мына үйде тұрып жатыр. 5 жыл бұрын ауылдан көшіп келгенде уақытша деп тұрғызған баспаналары, кейін үлкейтіп аламыз деген ойлары әзірге жүзеге аспай отыр. Күнделікті шай жемге әзер ақша тауып жүргенулар бұл жоспарлары да әзірге жүзеге аса қоятынына сенбейді. Көктемде су басып, қыста ылғал тартатын үйден балаларының да денсаулығы нашарлаған. Жауын шашын болса төбемізден су ағып, берекемізді алады дейді. 2 бөлмелі үйде 9 бас адам тұрып жатырмыз. Ол қыздарымызбен аралас жүріп тұруына да жуынып шайынударына да жағдайы келмейді, сонда да тұрып жатырмыз. Бізді ешкім керек қылып жатқан жоқ, қалалық және облыстық әкімдіктен келіп қал жағдайымыз сұрап біліп келіп жатқан ешкім жоқ. Ал жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар бөлімінің мамандары бізге басқа шындықты айтты. Сөздерінше отбасының айлық кірісін жан басына шаққанда 17 615 теңгені құраған, ал жәрдемақы алу үшін оның көлемі 11 523 теңгеден аспау керек. Бұдан бөлек бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорынан өтініш берушінің күйеуінің атына екінші бір жұмыстан қосымша төлем түсіп жатқандығы анықталған. Бізде жалпы база бар ғой, республика бойынша. Жаңа базамен салыстыру барысында бұл кісінің жолдасынан тағы да бір қосымша жәрдемақы алатындығы туралы анықталды. Бұл кісі бұл құжаттар тапсырға отырғанда бұны жасырған. Өйткені бізде Туран жауапкершілігі шектеу серіктестігінде күзетші ретінде жұмыс атқарады деген анықтамасы болды. Баласын шәкіртақысы туралы анықтама болды. Жаңағы базадан келгенде бізде тағы бір осы Қарағанды қаласында слесар сантехник болып жұмыс істейтін анықтамасы жұмыс істегендігі анықталуына байланысты. Мемлекеттік жәрдемақы төленбеуінің себебін осылайша түсіндірген бөлім жетекшісінің орынбасары Күлзипа Манап қызына шілде айында қайтадан келіп құжат тапсыруға кеңес берді. Бұдан бөлек аталмыш отбасы көп балалы болғандықтан әкімшіліктің қадағалауына алынғандығын да жеткізді. Мемлекеттік қызметкерлер келе жатқан балаларды қорғау мерекесінде бұл әулеттің кішкентайларын құттықтап қайтуды да жоспарлап отырған көрінеді. Алмас Мұсабеков, Олжас Ғаппасов, Арман Нартаев, 1 Қарағанды телеарнасы.
Мамырдың 21-і мәдениет және өнер адамдарының кәсіби мерекесі. Өнерпаздар мейрамы Қарағандыда биыл да ерекше аталып өтті. Өңірдегі мәдениет қызметкерлеріне облыс әкімі арнайы сыйлықтар тапсырды. Келесі бейне сюжетте толығырақ. Назгүл Әбілхан, Қали Байжанов атындағы концерттік бірлестікте Аққу би ансамблінің жетекшісі, Тәттімбет атындағы өнер колледжінің халық биі бөлімінің меңгерушісі. Өзі де шәкірттері де халықаралық республикалық жарыстардың жүлдегері болып жүр. Осыдан 10 жыл бұрын облыс әкімінің үздік биші сыйлығын алса, бұл жолы үздік хореограф атағын иеленді. Менің осылай еңбегімді бағалап, халқымыз, үлкен кісілер барлығы бағалап жатқанда әрине қобалжып тұрмын, қуанып тұрмын. Осылай халқыма, өзімнің оқушыларыма адал ниетпен еңбектене беремін. Өзімде бар талабымды, талантымды соларға беруге құлшынамын. Облыс әкімі сыйлығына ұсынылған 118 үміткердің ішінен ең үздіктері ғана іріктеліп шықты. Шара барысында үздік кітапханашы, әртіс, әнші, музей қызметкері сияқты майталман мамандарға сыйлыққа статуэтка мен 200 мың теңгеден 20 номинация белгіленген. Қарағандыда өнер саласының дамығандығын осы номинанттардан байқауға болады. Мәдениет және өнер қызметкерлерінің кәсібилігі және ынталы еңбек ұрпақтары және халықтар арасындағы берік байланысты орнатып, жас ұрпақты өз еліне және халқына сүйіспеншілікпен тәрбиеленуді, тұлғаның рухани дүниесін қалыптастыруды қамтамасыз етеді. Мерекелеріміз құрметті достар құтты болсын. Ал 500 мың теңгелік екі бас жүлдені Гоголь атындағы кітапхана директорының орынбасары Валентина Пак пен облыстық халық шығармашылығы ғылыми әдістемелік орталығының директоры Қағиза Сәдуақасоваға берілді. Мәдениет саласының тәжірибелі қызметкерлері ширек ғасырға жуық аталмыш салада табысты қызмет етіп келеді. Жаңабек Наров, Олжас Ғаббасов, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Мәдениет пен өнер саласының қызметкерлерін қала әкімі де құттықтады. Шаһарымыздың мәдени өміріне көрік беріп, мерекелік шараларды ән бимен әсемдеп жүрген шығармашылық өкілдеріне алғыс айтқан Нұрлан Әубәкіров еңбегі сіңген қызметкерлерді ақшалай сыйлықпен қолдап, дипломмен марапаттады. Биылғы жылы мәдениет пен өнердің үздіктері кім болды? Тілші материалында. Базаргүл Ыбырайымқызы кәсіби мерекесінде марапатқа ие болғандардың бірі. Өнер саласында 25 жыл бойы еңбек етіп келеді. Бүгінде Пришахтинск елді мекенінде мәдениет үйінің әжелер ансамблінің жетекшісі. Мәдениет қызметкері өнердің жолы өте ауыр және тынымсыз еңбек пен шығармашылық ізденісті талап ететіндігін айтады. Ол атадан дарыған өнер қалмайды екен. Сондықтан жасымнан сахна төрінде жүргеннен кейін мен басқа жұмысты көзіме елестете алмаймын. Сахнаға шықпасақ бірдеңемізде құр қалғандай болып тұрамыз. Сондықтан да өнерді өте сыйлаймын өзім. Өнер жолын жақсы көремін. Қаламыздың мәдениет саласының қызметкерлерін марапаттау салтанаты биыл 3-ші мәрте өткізіліп отыр. Аталмыш саланың үздіктерін анықтау үшін арнайы комиссия құрылған. Оның құрамына жергілікті билік өкілдері мен өнер майталмандары кіреді. Мәдениет қызметкерлері 7 аталым бойынша марапатталды. Мереке иелерін шаһар басшысы Нұрлан Әубәкіров құттықтап, еңбектеріне табыс тіледі. Ұлттық салт дәстүрімізді, мәдениетімізді сақтап, ұлықтау жолында аянбай еңбек етуге шақырады. Бүгінгі күні мәдениет саласы қоғамдық көңіл-күйге зор әсер беруші болып табылады. Мәдениет саласының қызметі тұлғаның рухани қалыптасуына, мемлекеттік тұлғаның орнығуына үлес қосуда. Қала басшысы мен кездесу барысында жеткен жетістіктер айтылып, өзекті мәселелер де қозғалды. Мәселен, мәдениет ошақтарында музыкалық аспаптар мен заманауи құрал-жабдықтардың жетіспеушілігі бар. Қала әкімі Нұрлан Әубәкіров бұл мәселемен таныс екендігін және алдағы уақытта кезең-кезеңмен шешілетінін айтты. Асыл Қайырқызы, Исламбек Оспан, Арман Нартай, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Дәл қазір біздің арнада жарнамалық үзіліс, жаңалықтарымызды жалғастыратын боламыз.
По данным Департамента внутренних дел, большинство квартирных краж происходит путем проникновения через окно. Обычное пластиковое окно можно взломать меньше, чем за минуту и без особого шума. Компания Galaxy рекомендует высокопрочные окна торговой марки Galvin и противовзломную фурнитуру Farnax, которые лишают грабителя возможности быстрого и бесшумного проникновения. Спрашивайте у изготовителей окон вашего города. Хабарымызды жалғастырамыз. Қарағандыда полиция көлігінің жол ережесін бұзуынан бірнеше көлік соғылысты. Оқиға Кривогуза және Сейфуллин көшелерінің қиылысында орын алған. Бағдаршамның тыйым салынған белгісіне қарамастан жүйткіп өткен қызметтік көлік жүргізушісінің әрекеті сол жердегі бейне бақылау камерасына түсіп қалған. Бейне жазбада көрсетілгендей, бағдаршамның жасыл түсі жанғанда ең бірінші жолаушылар тасымалдайтын қоғамдық көлік, оның артынан бірнеше жеңіл көлік қозғала бастайды. Сол сәтте бағдаршаның тыйым салынған белгісіне қарамастан полиция көлігі жүйткіп өтеді. Кесірінен жеңіл көлік жүргізушісі кілт тоқтап, қалған темір тұлпарлар бірінің артына бірі келіп соғылады. Осылайша үш бірдей автокөліктің қатысуымен жол көлік оқиғасы орын алған. Куәгерлер бағдаршам белгісін елемеген патрульдік полиция көлігінің ешбір дабыл белгісі қосылмағандығын айтады. Және жол сақшылары оқиға орнынан іздерін суытқан. Қазір бейне бақылауға түсіп қалған видеоны облыстық ішкі істер департаментінің мамандары зерттеп жатыр. Аталмыш бейне жазба тексерілді. Полиция көлігі жүргізушісіне тыйым салынған белгі тоқтамағандықтан және жол көлік оқиғасын тудырғандықтан екі әкімшілік хаттама толтырылды. Қыздарды сексуалдық құлдыққа жіберумен айналысқан қарағандылыққа жаза кесілді. Қылмыстық істің материалдарына сүйенсек, қарағандылық азаматша қыздарды шетелде жыныстық қызмет көрсетумен айналысуға ашық түрде шақырған. Оған Бахрейнде осындай қызмет көрсетумен айналысатын әпкесі көмектесіпті. Женгетай 5 жылға шартты түрде бас бостандығынан айырылды. Жымысқы Женгетай құрбандарын жыныстық қызмет ұсынатын жарнамалар бар сайттардан тауып, олардың номерлеріне хабарласып үгіттеген. Алина деген лақап атпен жарнама берген қыз бұл туралы құқық қорғау органдарына хабарлапты. Алина мен айыпталушы өткен жылы 24 қыркүйекте алғаш рет кездескен екен. Алина қомақты көлемде ақша табуға қызығады. Бірақ кездесу барысында сотталушы ол жақта нақты немен айналысатынын ашық айтқан. Ол табыстың клиенттер санына тікелей байланысты екенін, сонымен қатар шашты сары түске бояп күтіну керек екенін ескертеді. 26 қыркүйекте қыздар екінші рет кездеседі. Осыдан кейін Алина полицейлерге хабарласқан. Құқық қорғау органдары қызметкерлерінің өтінішімен Алина Біріккен Араб Әмірлігіне кететін адамның рөлін ойнай тұрады. Полицейлер қылмыскерлерді әуежайда ұстап, олардан екі билет тәркіледі. Күдіктілердің бірінің қылмысы дәлелденіп, ол 5 жылға шартты түрде сотталды. Ал екіншісінің ісі сотқа әлі түскен жоқ. Маженова признана виновной в совершении уголовного правонарушения. Мәншік Маженоваға қылмыстық құқық бұзушылық бойынша айыпталып, дүние мүлкі тәркіленіп, 5 жылға бас бостандығынан айырылды. Және оған жазасын өтеу мерзімі кезінде пробациялық бақылау жүргізілетін болады. Хабарымызды одан әрі жалғастырайық. Биылғы жылы Қарағанды қаласының айналасында 300 гектар жерге көшет отырғызылуы тиіс. Ағаш көшеттері Шахтинскідегі орман тұқымбағында дайындалады. Қала айналасындағы орман шаруашылығында 5000 гектар жер бар, 160 гектар тал егілген. Бюджеттен жалпы бұл шаруаны атқаруға жұмыскерлердің еңбек ақысына, техникаға 1 миллиондай қаржы бөлінді. Қарағанды өңіріне сай келетін шөл мен суыққа төзімді қарағаш үйеңкі ағаштары. Олардың тұқымдарын Шахтинскідегі орман тұқымбағында 2 жыл бұрын егіп, көшет дайындалады. Маусымдық шаруа мамыр айының ішінде аяқталуға жетті. Белгіленген өлшем бойынша 1 гектарға 3334 көшет отырғызылады. Маусымдық жұмысқа 8 трактор, 117 адам жұмылдырылған. Жылда қала тұрғындары көмекке шақырылса, биыл бар жұмыс шаруашылықтың өз күшімен атқарылуда. Көріп тұрсыз ғой. Таптап жүру деген бір шетінен бір шетін 1 километр, кейбір полиялар 1,5 километр, барып қайтуымыз 3 километр, сол қиындау енді. Биыл жақсы, былтыр жаңбыр көп бөгет жасап еді, биыл жақсы бітті енді. Амандық болса бүгін бітеміз. Былтыр енді үйінің аяғына дейін созылып кеткен, жаңбырда жаңбыр болып салғызбай.
Облыстағы орман шаруашылығында 200 мың гектардан астам жер бар. Ол аумақтағы 83 мыңнан артық жер жасыл желекпен көмкерілген. Ал 200 мың гектарға жуығы алдағы уақытқа жоспарланған. Жалпы ағаш отырғызу мерзім алдында арнайы жоспар жасалады. Топырақты зерттеу орталығы Көкшетаудың Щучинск қаласында орналасқан. Тал егу жұмыстары сол зертхананың сараптамасы бойынша орындалады. Тал егер алдында жоба жасалынады. Ол экологиялық экспертизалардан өтеді. Одан барып сол жоспар бойынша біздің қарамағымыздағы Қарағанды орман шаруашылығы және жануар әлемін қорғау коммуналдық мекемесі сол жобаны жүзеге асырады. Қарағанды бойынша міне осы Дубовка участогында, одан кейін екі участок Федоровка участогында. Ол 46-шы квартал, 45-шы квартал. На қарағаш дегіп болғасын түбін таптап отыру керек. Ол үлкен еңбекті талап етеді. Бір адам күніне осы жиекпен 30 километр жүріп өтеді. Қарағаш екі аптаның ішінде шамамен көктеу қажет. Қарағанды өңірінде жердің көпшілігі тұзды болып келеді. Сор топыраққа тал өспейді. Әрі ескі шахталардың орындағы тұзды су көтерілгенде ағаштардың тамырына кері әсер етіп, талдар қурап кетеді. Сондай-ақ лай қатты топыраққа да ағаштардың шығуы қиын дейді мамандар. Жаңабек Нарф, Жақсылық Нұртай, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қаламыздағы нөмірі 91-ші мектеп биыл екінші мәрте кадет сыныбының түлектерін шығарып салды. Ең алғаш 2011 жылы өз жұмысын бастаған сыныпты биыл 26 оқушы тәмамдады. Білім ордасының былтырғы түлектері бүгінгі салтанатты жиынға арнайы шақырылған. Жас кадеттерге ақ жол тілеген ілкімді шараға біздің түсіру тобымыз да қатысып қайтқан еді. Артем Уференко кадет сыныбының биылғы түлегі. Ең алғаш рет аталмыш сынып ашылғанда өз өтініші бойынша кадеттер қатарына қосылған. Арманым тәртіп сақшысы болу деген Артем Уференко жыл сайын өтетін бірнеше спорттық байқаулардың жеңімпазы. Наш класс отличается выдержкой, подготовкой. Біздің сынып төзімділікке тәрбиелеу жағынан ерекшеленеді. Ең басты назар спортқа аударылады. Денені шынықтыруға арналған жаттығулармен көп айналысамыз. Одан бөлек өзге мектептермен абай оқулары, жыл тобысында байқауларда сынға түсіп жүреміз. Нөмірі 91-ші мектепте кадет сыныбы ең алғаш рет 2011 жылы ашылған болатын. Бүгінгі таңда 6-шы сыныптан бастап кадет класына қабылданған талапкерлер оны 9-шы сыныпта тәмамдайды. Қазір 4 сыныпта 75 оқушы білім алуда. Былтырғы жылы кадет сыныбының алғашқы түлектері қанат қаққан. Оның ішінде 4-еуі мемлекеттік грант иегерлері атанған. Мәселе бұл кадет сыныбы, бұл болашақта әскери адам болу емес, бұл жерде бізде патриоттық тәрбие. Дәстүрлі сыныптан ерекшелігі кадет оқушылары физикалық дайындыққа үлкен көңіл бөледі. Дейдірғанмен тәрбиеленушілердің интеллектуалдық сауаттылығы да назардан тыс қалған емес. Ағылшын тілі және математика пәндері тереңдетіліп оқытылады. Қалалық пән олимпиадаларында да кадеттер ерекше көзге түседі дейді мектеп әкімшілігі. Сымбат Санатқызы, Исламбек Оспан, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Спорт жаңалығымен жалғастырайық. Қарағандылық теннисші қыздар үздік екендіктерін тағы бір дәлелдеді. Қаламызда өткен үстел теннисінен Қазақстан чемпионатында командалық сайыстан қыздар арасындағы сында бірінші жүлдені Қарағанды облысының командасы жеңіп алды. Екінші жүлдеге Алматы қаласының ұжымы ие болса, Қостанай және Батыс Қазақстан облыстарының командалары қола жүлдені қанағат етті. Жекелей сынға түскен теннисшілер арасында Наталья Сладкова мен Юлия Гац бірінші және екінші орынды еленсе, жұптық сайыста үшінші және төртінші орынға ие болды. Осылайша қарағандылық қыздар өз командасының қоржынына 3 алтын, 3 күміс және 1 қола салды. Ал ерлер арасында алтын медальді Алматы қаласының командасы еленсе, екінші жүлде Шығыс Қазақстан облысының теннисшілеріне бұйырды. Қола жүлде Павлодар және Ақтөбе облыстарынан келген спортшылардың қанжығасында кетті. Жұптық сайыс барысында облыс атынан шыққан Эрик Райтер жоғары нәтиже көрсетіп, күміс медаль иеленді. Айта кету керек, ел чемпионатының біріншілігіне республиканың түкір-түкірінен 13 команда қатысты. Біздің спортшылар өте жоғары деңгейде көрсетті. Өз өнерлерін жәнте 3 алтын, 3 күміс, 1 қола медальге ие болып отыр. Жәнте өте қуаныштымын, спортшыларды құттықтаймын. Осында жетістікпен жанкүйерлерді жақсы бүгін қуанышты қолдап отырды, оны көзіңіз көрді. Және хабарымыздың соңында «Қазақ халқының мұрасы мәңгілік ел» атты кітаптар сериясының жаңа тың жобасы.
қаламызда 24 мамыр күні «Жастар отанға» жобасы аясында қазақ халық күйлерінің фестивалі өтетін болады. Бұл шараның мақсат міндеттері қазақтың ұлттық құндылығы болып табылатын күй мұрасын өскелең ұрпаққа жеткізу, насихаттау және күй мұрасы арқылы жастар бойында патриотизмді қалыптастыру. Фестиваль 24 мамыр күні сағат 16:30-да Нұр Отан партиясы ғимаратының қызыл залында өтетін болады. Келемдеушілерге есік ашық. Аптаның алғашқы күніне келген айшықты ақпараттар легі міне осындай болды. Назарларыңызға рахмет. Қандай да қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскілеріңіз келсе, редакциямыздың 420649 байланыс телефонына хабарласуға болады. Жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Эфирде тек қана жағымды жаңалықтармен жүздесейік.